Плавно начало дейді, әдемі басталды. Былайша айтқанда, видеоны әдемі бастап, әдемі аяқтау. Мысалы, кинода, киноларда басталғанын көресіздер, қара экраннан бастап, ақ қара экраннан басталады, сол сияқты басталуын сізде көрсетіледі. Ол үшін бізге керек бір эффект және оның басқа әдісі бар, бірақ сіздерге ең тиімді әдісін сіздерге көрсетемін. Ол үшін эффектіден Dip to Black. Міне. Басына және аяғына қоямыз. Мына видеоны болатын болсақ, мысалға, көрдіңіздер, яғни бұл видеоны басталуын созсақ та болады. Мына бізде баяу, әдемі басталады сол кезде, мысалға, және де қысқартуға болады. Енді, әрине, өзі әр адамның өзінің қиялына байланысты. Dip to White деген бар, ол енді ақпен басталады, ақ фонмен басталады. Ол сияқты созуға болады, қысқартуға да болады, мысалға. Енді осы видеоны көрсеңіздер, Dip to Black, Dip to White дейді. Өте, қалай айтсам болады, қарапайым эффекттердің бірі. Басталады, мынау қара экран басталады, мынау ақ экран басталады. Міне, өте өте осындай оңай және өте қиын емес. Жазыңыздар, тіркеліңіздер, қазақша контентті көбейтейік.